Армыстыдар көрірмен, әлемде аты жаман үндетке шалдыққандар саны 10 миллионнан асты небәрі ек күнде жаһанда тағы да сегіз мыңнан аса адам дертке бой алдырған Жағда елімізде де мәзімес. өткен демалыс күндері вирус анықталған адам саны еселеп артты Үндетті қалай басамыз тақырыпты та бірге тарқатайық аты жаман үндет ештеңеге дес бермей тұрғанына баршамыз көәміз. жаһанда бұл кесілмен ауырған адам саны 10 миллионнан асып кетті 500 мыңнан аса адам вирустың құрбаны болды елдегі жағдай жұртты қатты алаңдатып отырғаны рас науқас саны төтенше жағдайдан шыққалы азаяр емес Әліметтік желіні ашуға жүрек дауламайтын жағдайға жеттік жаңалық бетін ашсаң оқып көріп отырғанымыз тек осы жаңалық вирусты алқымдай алмай жатқанымыз айдан анық жасыратын несі бар Сырқаттан қалғанын ауруханада орын болмай дәріханалардан дәрі таппай жедел жәрдемге хабарласа алмай жатқан, жазып жатқан жұрттың қарасы өте көп осы уақытқа дейін үндетті басуға қажеттінің барлығы жетерлік деп келген министрліктегілердің сөзі дұрыс болмады ма әйтеуір жағдай ұстан шығып кеткен сыңайлы жау жағадан алғанда бөр етектен аладының кері болды ма әлде вирус мутацияға түсіп жатыр елді пневмония жайлады шыны керек оның аты жаман үндетке қатысы бар жоғын немесе себебі жайлы тиянақтап жұртқа түсіндірген ақпарды көзім шалмады бәлкім байқамай отырған болармын дегенмен көптің айтып отырған сөзі де күткен ақпары да осыған қатысты болып отыр ақыр соңы бір айда науқас санын төрт есе арттырып 183 адамның өміріне араша түсе алмадық ресми статистика осы сағатта елде 21300-ден мың аса науқастың барын айтуда жедел жәрдемге көмек сұрап хабарласып жатқандар саны еселеп артты шыны керек үндетке қатысты жүргізіліп жатқан статистикадан да шатасатын болдық вирус анықталғаны бар аурудың белгісі болмаса да вирус бар расталып жатқаны бар оның үстіне пневмония қосылды қайсысы қай кеселдің кесірі екенін бірден ашып түсіну қиын осыны ажыратып анық қанығын түсіндірер шенді табылар деп үміттенеміз ол ол ма бүгінгі таңғы жаңалық тіпті есеңгіретті танымал журналист қуандық шамақайұлының қазасы жайлы ақпаратты естідік қуандық шамахайұлының түн жарымда жеке парақшасында қалдырған жазбасынан кейін үш төрт сағаттан соң көз жұмуы көптің ойына күмән салғаны рас емдеуші дәрігерлер марқұмның қабылдаған ем домы жайлы қысқа ақпарат ұсыныпты өкпе қабынып ауруханаға осыдан бір апта бұрын түскенін жағдайы ауыр болғанын айтқан жасаған емдомға домға қарамастан таң ата жүрегі тоқтағанын мәлімдеген профессордың жары айша тұрмағамбетова адвокат жалдап мән жайды тергеуге беретіні жайлы ақпаратты да естідік марқұмның жатқан жері жайлы болсын Дәрханада кезек күткен адам саны өз алдына жұрт іздеп барған дәрісін таппай жатқанын әлеуметтік желіде жазып жатыр бұл кеше бүгінгі жағдай емес турасын айтсақ әлеуметтік желіде мәселе соңғы аптада жиі айтылды президент коронавирусқа қатысты жиында ол жайында баса айтыпты жұрттан түсіп жатқан сауалдардың тек үштен біріне жауап беріліп жатқан сын қалыпты вирустың бар жоғын анықтайтын зертхана орындарын көбейтіп ұзын сонар кезекті онлайнға көшіруді тапсырыпты та. ауруханада пациент қабылдау орындарын арттыру жағында айтыпты қысқасы үкімет екі күншінде ішінде карантин шарасын қабылдауға қатысты ұсыныс еңгізі тиіс наурыздағы қатаң тәртіптің қайта орнауы әбден мүмкін сыңайлы жағдайды уысынан шығарып алған вице премьерге де бірнеше әкімге сөгіс жариялап кейбіріне ескерту жасапты бірақ бұл сөгістен жағдай жақсыра қойса болғаны қандай шешім қабылданып карантин шарасы қалай боларын да осы аптада әлі айтармын тақырыпты бүгін осымен тамамдайын. атамекен бизнес арнасының ютубтағы парақшасында пікір жаза отырыңыз ардақты көрірмен. деніміз сау басымыз аман болсын